Адамға ақша қатты керек болған кезде оған бір ғана нәрсе жасау керек. Бұл өте қарапайым нәрсе, бірақ осы бір ғана затты біз өмірімізге кіргізе бастасақ, онда өте көп өзгерістер бола бастайды. Әсіресе сіздің өміріңізде қазір қарыз, кредиттар көп болса немесе біреу сіздің ақшаңызды қайтармай жатса, онда міндетті түрде осы нәрсе сізге көмектесетін болады. Бұл не нәрсе және оны қалай істеу керек, сол туралы бүгін осы видеода айтатын боламын. Армысыздар, достар! Сіздермен әдеттегінше Әдия Аралбай. Каналыма қош келіпсіздер. Айтпақшы, бұл менің офисымдағы ең алғашқы видео, себебі мен оның алдында коворкингтарда отыратын. Қазір жеке офисімді ашып, офлайн консультацияларымды осы жерде жүргізіп жатырмын. Сондықтан да, Алла қаласа, келсеңіздер болады, есіктер ашық. Консультация номері осында.